Оңтүстік Қазақстан облысындағы Ленгір өзені экологиялық қауіп төндіруде. Арна бойындағы жұрт дерт жұқтырып алуы мүмкін. Экологтар осылай дабыл қағуда. Бұған негізгі себеп өзен суы шамадан екі есе жоғары деңгейде ластанып кеткен. Ағын судың мұншалықты қауіп төндіретін жағдайға жетуіне не себеп? Осы өңірдегі тілшіміз Мақсат Жақсыбайұлы жағдайды анықтауға тырысып көрді. Ленгір өзенін ластап жатқан негізгі фактор кәріз жүйесінің осындай қалдықтары. Жылға қуып ағатын бұл былғаныш су әбден өзенді ластап жатыр. Шағын шаһардың тұрғын үйлері мен ауруханалары және өкпе-құрт аурулары диспансерінен келетін шығарында экологиялық тұрғыдан қауіп туғызып тұр. Бұл жерде заң бойынша жабылған, бірақ судың кететін жері жоқ. Салып жатырмыз, штраф төленіп жатыр. Сотқа өткіземіз, ояқтан да тоқтатылып жатыр. Қазіргі таңда бұл заң бойынша тоқтатылған объект. Бірақ судың кететін жері болмағандықтан осы жерге ағып жатқан. Негізінде сонау 60-шы жылдары бұндай былғаныш суды өңдейтін тазартқыш қондырғылар жұмыс істеген, бірақ одақ кезінде орнатылған жабдықтар қазір мүлде жарамсыз. Араға жарты ғасыр салып тоз-тозы шығып кеткен қондырғыларды қайта қосу жоспарлануда. Қазір мердігер құрылыс жұмысымен айналысып жатыр. Ленгір өзеніне жаңағы балық өсіруге болатындай дәрежеде тасталынады. Жалпы сметалық құны 345 миллион теңге. Оның ішінде 250 миллионы жаңағы жабдықтары, техникалық жабдықтары. Құрылыстың аяқталуы 30-шы қараша. Осы жылғы 8 айға белгіленген. Бұл құрылыстың қолға алынуына экология департаменті себепші болған. 3 жылдан бері тексеру жүргізген мекеме айыппұл өндіріп қана қоймай, жан жаққа дабыл қаққан. Бір қызығы, аудан басшылығы бұған бас қатырмапты. Жергілікті билік ақыры облыстың нұсқауымен іске кірісе бастаған. 2010 жылы жоспарлы тексеруге байланысты департамент экология 7 заңбұзушылықты анықтап, 309.940 теңге айыппұл салынған. Және екі претензия қойылған 10.240.000-ға өшіріп. Және де біз осыған байланысты аудан әкіміне хат жолдадық, облыс әкіміне хат жолдадық. Ұзындығы 18 шақырымды құрайтын ағыс бойында негізінен екі тазарту қондырғысы орнатылған болатын. Осы уақытқа дейін жылдар бойы жұмыс істемей тұрған жабдықтардан біраз залал келген. Өзен жағасында шайынды судың иісі қолқаны жарады. Жергілікті биліктегілердің бұны қалай сезбей жүргені белгісіз. Олар тіпті бұл туралы түсінік беруден де бас тартты. Жеті елді мекеннен ағып өтетін Ленгір суы дәл осы Бадам өзеніне әкеп құяды. Ал жолай оның бойында шомылатындар өте көп. Ағын судың арамы жоқ дегендер кәріз жүйесінің шығарындысын ескермейді де. Ал дәл осы Бадам өзенінің бойында бірер шақырым әріде облыс әкімінің бастамасымен арнайы демалыс аумағы салынып жатыр. Тұрғындар мен қала қонақтарының сол кезде қандай суға шомылатынын ойлаудың өзі қорқыныш ұялатады. Мақсат Жақсыбайұлы, Бахадыр Тәжібаев, Виталий Зайнтинов, 7-ші арна, Оңтүстік Қазақстан облысынан.